Жыл басынан бері облыста 397 өрт шығып, 30 адам көз жұмды. Соңғы аптада құтқарушыларды біраз әбігерге салды. 17 тамыз бен 20 тамыз күндері тіркелген өртте 2 адам қайтты. Биыл облыс аумағында тіркелген өрт оқиғаларының саны 13%-ке аз болғанымен салдары әлдеқайда қайғылы. Қызыл жалын 31-дей адамның өмірін қиып, 13 солтүстік қазақстандықтың денсаулығына зиян келдірді. Өткен аптада 2-1-дей қайғылы оқиға болды. Өртте бір әйел мен ер адам көз жұмды. 17 числа садоводческое товарищество на территории города Петропавловска Мичуринец. 17 тамыз күні Мичуринец бау-бақша серіктестігіндегі саяжайдың бірінде өрт шығып, 1970 жылы туған әйел мәйіті табылды. 18 шаршы метр болатын шағын саяжай үйі толығымен жанып кетті. Тағы бір қайғылы оқиға 20 тамызда орын алды. Аққайың ауданының Полтавка елді мекенінде жекеменшік гаражда өрт шығып тараған. Салдарынан 1939 жылы туған ер адам мерт болды. Өрт салдарын жоюмен қатар төтенше жағдай департаментінің мамандары қауіптің алдын алу үшін түрлі шаралар өткізеді. 15 тамыздан бастап жылыту маусымның алдында жылда ұйымдастырылатын реттер басталды. Хотелось обратиться к жителям нашей области. Әсіресе жер үйлерді назарға аламыз. Осы орайда өңір тұрғындарын жылыту маусымы басталмас бұрын пештердің жағдайын байқап, бұзылған болса жөндеп, мұржаларын тазалап, өртке қарсы шараларын жүргізсе дейміз. Балаларды жалғыз қалдырмауға, оларға пеш жағуын тапсырмауды өтініп сұраймыз. Бұл өте қауіпті. Жыл басынан өрт салдарынан 55 миллион теңге материалдық шығын келді. Әсел Оразбаева, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі.